Ассаламу алейкум, әр күнден тек жақсылық күткен ағайын. Бүгінгі жаңа күні көңілдеріңізге қуаныш сыйлап, бақыт берекесімен енсін. Арма қадірлі әлеумет, тікелей эфирде сіздермен бірге жаңа күн бағдарламасы. Бүгін қаһарлы қыс мезгілінің 5-ші күні, апта күні сәрсенбі. Сәрсенбі сәтімен келсін көрермен, олай болса, біз бағдарламамызды бастаймыз. Жаңа күннің сіздерге ұсынар қызықтары өте көп, сондықтан бүгінгі эфирде өткізіп алмай, бізбен бірге болыңыздар, ал дәл қазір өздеріңізге әсем ән ұсынамыз, қабыл алыңыздар. Боянды.
Әсем әннің ұрғағымен арнамызға енді ғана қосылған көрерменге сәтті күн тілейміз. Тікелей эфирде ақпаратты танымдық жаңа күн бағдарламасы. Я құрметті көрермен, қылышын сүйретіп қыс келеді деп жүргенде бүгін міне 90 айының да 5-ші күніне кеп қалдық. Бұл айда сезімтал, көңілшек жандар өмірге келетін көрінеді. Олар жоқтың бәріне алаңдап, уайымдап, әр қадамын қадағылап жүреді екен. Иә, қадамдарын аңдап басатын жандар өте сезімтал және өкпе реніш арқаламайды дейді психологтар. Ал бүгін астрологтар барша жұлдыз белгілеріне қандай болжам жасағанын жұлдыз орамалдан бірге білейік. Тоқта. Бүгінгі күні жұлдыздар сізге қызбалыққа салынбауға кеңес береді. Ешқашан тез шешім қабылдамаңыз, ақырын жүріп анық басыңыз, өз күшіңізді босқа жойып алудан сақтаныңыз. Торпақ. Сізге бұл өмірдің бәрі сұр түсті болып көрінуі мүмкін. Бірден салыңызды суға кетірмей-ақ қойыңыз. Бәрі сіз қалағандай болмаса да күніңіз керемет өтеді. Егіздер. Әр танысыңызбен сөйлескенде әдепті болыңыз. Мүмкін солардың арасында болашағыңыз жүрген болар. Шаян. Бүгін сізде танымалдылыққа ие болатын керемет мүмкіндік бар. Тек жылы түс беретін киім кисеңіз болғаны. Сондай-ақ сауда жасасаңыз, керемет олжаға ие болып қалуыңыз да ғажап емес. Арстан. Бүгін сүйіктіңізбен араларыңызда бір реніш болуы мүмкін, бірақ аз ғана реніш сіздердің араларыңа сыза түсіреді деген сөз емес. Бекеш. Сіз сезімге берілген, әдемі, махаббатқа толы жүрегіңізбен өте керемет көрінесіз. Бүгін көңіл күйіңіз керемет болып, айналадағы адамдарыңызға көмегіңізді аямайсыз. Таразы. Жеке өміріңіздің қиындықтарына бөтен адамдарды араластырмай өзіңіз шешіңіз. Сүйіктіңізбен ара қатынасыңызға жақын туыстарыңызды араластырмаңыз. Сарышаян. Сіздің көркем мінезіңізбен әдемілігіңіз айналадағы адамдарға магниттей әсер етеді. Жұлдыздар бүгін сіздерде романтикалық танысулар болады дейді. Мерген. Күннің екінші жартысы тосын сыйға толы болады. Сәлде болса миыңызға демалыс беріп, керек емес проблемаларды алып тастаңыз. Өйткені миға салмақ салу денсаулығыңызға кері әсер етуі мүмкін. Тауешкі. Әр тығырықты өзіңізге тән күлкімен жеңіп шығуға тырысыңыз. Түңіліп жүруге, уайымға берілуге өмір тыңғысқа. Суқұйғыш. Бүгін біреуге сыйлық алуды жоспарласаңыз, тек өзім деген адамдарыңызға алыңыз. Балықтар. Жеке өміріңізде тұрақтылық орнайды. Жаңа адаммен танысып, туысқандарыңызбен қарым-қатынасыңыз жақсарады. Әр елдің салты басқа, иті қарағасқа дейді дана халқымыз. Иә, расында да әрбір елді айшықтайтын, салтын саралайтын, дәстүрін даралайтын өзіндік ерекшеліктері болады. Соның ішінде жаңадан туылған шақалаққа иткөйлек кигізу дәстүрін өзге елдердің мәдениетінен кезіктіре алмайсыз. Исі қазақ баласы киіп өскен иткөйлектің өзіндік тарихы мен әпсанасы және бар. Үйде жатып қор болғанша, елді қорып ер болуды артық санаған бахадыр бабаларымыз дауға барғанда да, жауға шапқанда да баласының итшедесін қойнына тығып, өзімен қоса алып жүрген. Я себебі иткөйлек төнген қауіп қатерден пәле жаладан сақтайды деп ұрымдаған. Өңірімізде осындай көміскі тартып бара жатқан салтты сақтап жүрген жан бар екен. Ол Жаңаорған ауданының тұрғыны Тұрғанкүл әжей. Өмірдің өткелдері мен тағдырдың өкпек желінде тамырын құлатпаған танымын өзгертпеген пайымы терең парасат иесі тұңғышына кигізген иткөйлекті 66 жыл сақтапты. Толығырақ келесі бейне ақпаратта. Бұл идея дүние есігін ашқан тұңғышына кигізген иткөйлегін 66 жыл сақтаған әжеміз тұрады. Осыншама жылдық тарихы бар иткөйлекті әжейдің 12 перзенті бірінен соң бірі киген көрінеді. Енесі тігіп берген осы бір қастерлі иткөйлек бүгінде қарт ананың қоржынында сақтаулы тұр. Осыншама қадір тұтатын бұл иткөйлектің сыры неде? Әжемізден қазір сұрап білмекпіз. Сәлем бердік. Күйлі қуаттысыздар ма? Көп жасайын, бақытты бол. Мақсатыңа жет. Әже, мына енді 66 жылдық тарихы бар иткөйлектің жалпы. Тарих туралы өзіңіз айтып бересіз бе? Бір ауылда үлкен ишан бар еді, Әсет Мағзым деген. Сол кісінің көйлегін әкеп, балаға тігіп, сондағы сол көйлек еді мынау. 7 қыз, 4-5 ұлға кигіздім осы көйлекті.
Одан да үлкен қызымның үлкен немересі кейді. Сол өйлікті тарай адам іздеп келді, бермедім бірақ осы өйлікті. Енем өлгеннен кейін бермедім. Кейуана осылайша өз перзенттерін қасиетті ата дәстүрмен өсірген. Бүгінде ұлы ұяға, қызы қияға қонған әжей 30-40 шақты немере шөбере сүйіп, өнегелі ұрпақтың өзегін қалыптастырып отыр. Көкірегі көктем жаны жас қартана осы бір иткөлекті ешкімге бермей, көзінің қарашығындай сақтайды. Оның қасиеті мен тарихы туралы айтудан бір сәтте жалыққан емес. Енеме жақын бір туысқан сотталатын болды. Сотталатын болып, жылай беңіреп көздегі. Содан ойбай айналайын. Деп бет-бет болады дағы дәшірмалға түйіп, түйрос, дәу түйроспен қолтығына тығып қойдымадай, бет қолтығына тығып, қолтығына түйріп кетті. Содан жаңағы кісі сотталмай аман есен қалды. Аман есен қалып, жылап мынадан тәу өтіп, мына етегінен жыртып алды. Қорасанға да апарып, Қорасанға түнетіп, Алла бала шағаның өмірі ұзақ болсын, дені сау болсын деп, осы өлікті Қорасанға да апарып келдім. Иә, 1952 жылдан басталған иткөлек эстафетасы 1975 жылға дейін жалғасыпты. Осы жылдар аралығында Тұрғанкүл әжей осы иткөлекті өзінің перзенттеріне қырқынан шыққанша кигізген екен. Бүгінде қасиетті иткөлек әжейдің немерелерінің шөберелерінің бесігінің басында сақтау отыр. Тікелей эфирде жаңа күн бағдарламасы. Біз хабарымызды жалғастырамыз. Құрметті көрермен, күні кеше қаламызда Байқоңыр Инвест 10-шы инвестициялық форумы өз жұмысын аяқтады. Жасыл экономика өңір дамуының жаңа бағыты деген тақырыппен өткен форумда 14 елдің делегациясы қатысты. Иә, олардың қатарында АКШ, Қытай, Ұлыбритания, Оңтүстік Корея сынды алпауыт мемлекеттердің өкілдері де бар. Аталған форум турасында тарқатып айту үшін бағдарламамызды студия қонағымен жалғастырғанды жөн көріп отырмыз. Таныс болыңыздар, облыстық индустриялық инновациялық даму басқармасы сыртқы байланыстар бөлімінің басшысы Ақтілек Тәжі. Студия қонағына қояр сауалдарыңыз немесе пікірлеріңіз болса, бізбен хабарласыңыздар. Байланыс нөміріміз экранның төменгі жағында көрсетілді. Бағдарлама төріне қош келдіңіз. Жалпы осы биылғы өткен 10-шы Байқоңыр Инвест форумы ойдағыдай өтті ме? Жалпы биылғы форумның ерекшелігі қандай болды? Саламатсыздар ма? Бағдарлама шақырғандарыңызға рахмет. Әрине, бұл форум бір ерекше форум болды деп айтуымызға болады. Өйткені қазіргі таңдағы ғаламдық үлкен тенденциялар, яғни бір дамудың осы бір бағыты қазір осы жасыл экономикаға қарай негізделіп келе жатыр. Бүкіл дамыған мемлекеттер өзінің экономикасын жасылдандыруға, яғни оны тиімді түрде ауысуға негізі осы бойынша тенденция бар әлемдің. Сол тұрғыдан алғанда бұл форумның ерекшелігі де сол. Біз жасыл экономика тақырыбына арнадық. Бәрі ойдағыдай өтті. Әрі қарай осы бағытта жұмыс жалғасады деп ойлаймын. Енді осы халықаралық форумды өткізудің маңыздылығы неде? Халықаралық форумды өткізудің маңыздылығы өте зор. Бұл осы өзінің дәстүрлі түрге айналған 5 жыл болды, яғни 10-шы форум болды өтіп жатырған. Маңыздылығы өте жоғары, себебі бұл Байқоңыр Инвест форумы қазіргі кезде бір өзінің саласының мамандарын, отандық шетелдік бизнес салып, бизнес өкілдерін, лауазымды тұлғаларды, ресми өкілдер, ресми саланың адамдарын барлығын бір алаңға жинап, сол жерде пікір алмасу, меморандумдарға қол жеткізу, B2B кездесулер өткізу, осы арқылы өңірге инвестиция тарту мақсатында талқылаулар жүргізуге арналған үлкен алаңға айналып үлгерді. Осы тұрғыдан алғанда өте маңызды форум болып табылады. Енді осы маңызды форумда қандай өзекті мәселелер талқыға түсті? Әр форум өзінің ерекшелігі бар, жаңа атап өткендей. Бұл жолы енді жасыл экономика мәселесіне арналды. Яғни осы өңірдің біздің жасыл экономика саласындағы әлеуеті деп айтады ғой, әлеуеті өте жоғары. Біздің өңірдің ол су жағынан болсын, ол күн электростанциясын салу мәселелері бойынша бірқатар жобаларды талқыға түсті. Соның тағы бір айта кететін жайт, ол қазіргі кездегі қалдықтарды кәдеге жарату мәселесі. Бұл екінші реттік кей біздің қалдықтарды екінші ретті қолданысқа енгізу, оны өндірістік циклға дейін апару мәселелері сөз болып, сол бойынша компаниялардың өкілдерімен келіссөздер жүргізілді. Қандай компаниялар мысалы? Бізде Smart Rubber дейді. Иә, ол біздің өңірлік компаниялар жаңағы шетелдік компаниялармен
бірлесіп, B2B кездесулерге қатысып, солардың тәжірибелерін тыңдады, тәжірибелерімен алмасты, өзара меморандумдар қол қойды. Мысалы, атап өтетін болсам, бірқатар ресейлік, мысалы, ең бірінші Ресейде күн электр станциясын салған Хэвел компаниясы, Ұлыбританияның United Green компаниясының өкілдері, Қытайдық Алпауыт, China Energy компаниясы, CIEC компаниясының өкілдері, цифрландыру саласының Алпауыты, Huawei компаниясының өкілдері келіп, өз тәжірибелерімен бөлісті біздермен. Және отандық мықты біздің Байқоңыр Solar, тағы басқа бір қатар басқа жақта күн электр, жел электр станцияларын салған компаниялардың басшылары, мамандары келіп, өздерінің тәжірибелерімен бөлісіп, біздің өңірдің әлеуетімен танысып, осындай Байқоңыр Инвест форумы аясында осындай мәселелер сөз болды. Жалпы әлгінде ғана айтыптық, 14 елден келді делегациялар деп. Осы тұста енді жалпы форумға қатысқан делегаттар туралы айтып отырсаңыз. Бұл форумның өзгешелігі ол тақырыбында ғана болған жоқ, оның қатысқан адамдарында да болды. Яғни тек қана елшілік өкілдері 10 елшілік өкілдерінен келді, 10 елдің Қазақстанда аккредитациядан өткен 10 елшілік өкілдері келді, соның 5-еуі ол төтенше және өкілетті елшілер болды. Оның ішінде Францияның өкілетті елшісі, төтенше өкілетті елшісі болды, Венгрияның деген сияқты, осы Европаның дамыған мемлекеттері, Азиядан Корея мемлекетінің төтенше және өкілетті елшісі келіп, өңірдің әлеуетімен танысты, біздің қандай мүмкіндіктеріміз бар екендігімен танысты, осы тұрғыдан алғанда. Сонымен қатар жаңағы атап өткен 14 мемлекеттен бизнес өкілдері қатысты, осы саланың жасыл экономика саласындағы жаңартылатын энергия көздері бойынша жұмыс жасайтын компаниялардың өкілдіктері болды. Сонымен қатар отандық біздің эксперттер, тәжірибе, орталық атқарушы органның адамдары келіп, біздің облысымызбен танысты, әлеуетімізді көрді. Біздің жаңағы сонымен қатар Байқоңыр ғарыш айлағынан зымыран ұшыруының рәсімін тамашалады, және форумға жоғары өздерінің бағаларын беріп кетті. Сонымен қатар Қармақшыдағы Қорқыт. Иә, Қорқыт атаның біздің түркі халықтарының үлкен бабасы болып есептелетін Қорқыт ата мемориалдық кешенінде болып, мемориалдық кешенімен танысты, Қорқыт бабаның жаңағы қобызының үнін тыңдап, өзіндік бір сакралды әсер алды, барлығы да. Енді осы форум аясында инвестицияларды қажет ететін қандай осы жобалар таныстырылды? Форум аясында әрине инвестициялық жобалар таныстырылды. Ол туризм саласындағы, өнеркәсіп саласындағы, әлеуметтік саладағы, ол білім, денсаулық сақтау салалары бойынша, және химия өнеркәсібі жағы да бірқатар салалар бойынша 19 жоба біздің облысқа инвестиция қажет ететін жобалар таныстырылды. Оның бірқатары бойынша нақты келіссөздер басталды, яғни оларға тиісті біздің тарапымыздан ақпараттар ұсынылып, ол жобалардың жаңағы жоба бастамашыларымен кездесулер өткізіліп, осы форумның аясында келіссөздер қазіргі таңда жүзеге асып жатыр. Әрі қарай осы форумның жалғасы ретінде осы жаңағы кездесулерді әрі қарай біз жандандырып, оны өңірге инвестиция тартып, сол бойынша жұмыстар жасаймыз. Яғни форум сол үшін негізгі мақсаты да, форумның сол мақсатта ұйымдастырылатын шара болып табылады. Жалпы көзге ерекше түсетін осы жобалардың ішінде бір ерекше жобалар болды ма, өзіңіз атап айта алатындай? Иә, ондай жобалар әрине барлығы да бар. Мысалға біздің жаңағы қалдықтарды кәдеге жарату деп айттық, сол бойынша біздің өңірдің әлеуеті өте жоғары, біздің оның түрлі-түрлі және жобалар бойынша айтуға болады. Оның ішінде қалдықтарды кәдеге жарату бойынша одан энергия тұтыну, немесе оны екінші рет пайдалану, мысалы пластмасса бөтелкелер жасау, және немесе картондық қағаз өнімдерін жасау осы қалдықтардан, сол бойынша бізде жоба бар. Бірқатар жобаларды атап өтуге болады, олардың әрқайсының өзінің ерекшеліктері бар әрине. Мысалы осындай жаңағы жасыл экономика туралы сөз болғасын, осы жобаларды атап өткім келеді. Жалпы енді осы халықаралық форумға орай қанша жоба ұсынылды барлығы? Осы форумның аясында 19 жоба ұсынылды. 19 жоба. Инвесторларға таныстырылды осының барлығы. Осы енді осы уақыт аралығында Байқоңыр Инвест халықаралық инвестициялық форумы аймақтың қандай негізгі түйткілді мәселелерін шешуге ықпал етті? Әрине, бұл осы кезге дейін ұйымдастырылған форумдардың аясында 100-ден аса меморандумға қол қойылды, 200 миллиардтан аса инвестиция өңір экономикасына тартылды. Сонымен қатар өңірдің жаңағы осы өткізілген инвестфорум, осы инвестфорумдардың нәтижесінде өңірдің автобус паркі құрылды, мысалға айтатын болсақ, нақты нәтиже ретінде кальцилендірілген сода зауытының құрылысы жобалары, осындай жобалар басталып жатыр. Яғни бірқатар ірі инвестициялық өңірде жүзеге асып жатқан шын зауытының құрылысы жобалары осы инвестфорумдардың нәтижесінде жүзеге асып жатқан шара болып есептеледі.
Бүгінде жалпы қанша меморандумға келісімшартқа қол қойылды? Және қандай елдермен? Мысалы осы соңғы инвестфорумның кезінде 14 келісімге қол 14 меморандумға қол қойылды және бір инвестициялық келісімге қол қойылды. Ол керамикалық плита шығару бойынша Азия жаңағы түркиялық компаниямен біздің Рино Азия деген біздің әкімшіліктің арасында келісімге қол қойылды. Керамикалық жаңа плита шөндіру және бірқатар жаңа атап өткен мысалы кореялық Кикю Кюнсен компаниясы, Хевел компаниясымен жаңа ресейлік атап өткен меморандумға қол қойылды. Олардың негізінде сол компаниялармен келіссөздер жүргізіп, енді ол компаниялармен әрі қарай нәтиже шығару бойынша жұмыс жасаймыз. Керамика плиталар жалпы қай облысымыздың қай аймағында шығару жоспарланған? Ол қазіргі таңда сол бойынша жұмыстар жүргізіліп жатыр. Ол осы Қызылорда қаласының айналасында бұл жобасын жүзеге асыру бойынша қазіргі таңда жер жағдайын анықтау және оның бірқатар енді ол инвестициялық жобаның өзінің сатылары болады ғой. Осыны сол осы Қызылорда қаласының айналасына шығару бойынша жоспар бар. Жалпы енді Ақтілек Мырза, халықаралық деңгейде ұйымдастырылған Байқоңыр инвестициялық форумы аясында біз осы қандай нәтижеге, қандай жетістіктерге қол жеткізе аламыз? Жалпы біздің еліміз үшін берері не осы форум? Енді өңір үшін бұл ең басты инвестициялық шара деп сеніммен айта аламын. Себебі мұндай үлкен деңгейдегі қонақтарды, мұндай үлкен деңгейдегі инвесторларды, әлеуетті инвесторларды осы өңірге жинап, олардың басын қосып, олардың жаңағы өңірді таныстыратын бұл үлкен шара болып есептеледі. Бір ғана мысал ретінде айтайын, біздің Рапильсейтхан Жосыбаев басқаратын жасыл экономикалар бойынша біздің Астанадағы экспо-дан кейін құрылған орталықтың және Қытай кореялық Кикю Кюнсен ірі жаңартылатын энергия бойынша осы екі қатысушы біздің Байқоңыр Инвест инвестициялық форумының аясында алаңында келіп екеуі келісімге отырды. Мұның өзі Байқоңыр Инвест форумының бір сондай бір жаңа жоғары дәрежеге көтерілгендігін, яғни осы біздің алаңымызға келіп қатысушылар өзара келісімге келіп, өзара ынтымақтастық жөніндегі келісімдер жасап жатқандығын бұл көңіл қуантады. Бұл біздің жаңағы жұмыс істеп жатқанымыздың бір дәлелі, айғағы болып табылады. Енді жалпы сұхбатымызды қорытындылай келе сұрай өтсек, өзіңіздің жаңағы жұмыс барысында алдағы уақыттағы жұмыстарыңыз, жоспарларыңыз турасында айта тұрсаңыз. Енді әрі қарай осы Байқоңыр Инвест сияқты үлкен шараларды жалғастыра береміз. Өңірдің жаңағы индустриялық инновациялық дамуы, инвестиция тарту мәселелері бойынша, шетелдік әріптестермен қарым-қатынас бойынша жұмыстар өзі осы бағытпен, осы қарқынмен дами береді. Бұдан да әрі кеңейте береміз деген сенімдемін. Ол бойынша бірқатар жақсы бастамалар да бар. Олар туралы уақытында өздеріңізге хабарландырып, өздеріңізде жақсы жаңалықтарын жаршысы болып жүресіздер. Үнемі әрине осы бағыттағы жұмыстар әрі қарай жалғасады. Келетін алдағы жылдан күтеріміз көп. Осындай жоспарлар. Енді Ақтілек Мырза, студиямызға келіп мазмұнды әңгіме өрбіткеніңізге көптен көп рахмет. Жоспарларыңыз жүзеге асын, жұмыстарыңызға береке, отбасыңызға амандық тілейміз. Сізге де рахмет, сау болыңыз. Қазақ болып тумағанда нетерем, бұл жалғаннан бақыт таппай өтерем. Желде жүрік жылқы мінбей жалғанда, аламанда ат оздырмай кетерем. Қазақ болып тумағанда нетерем, өкініштен өртенерем бөтемен. Қасиетті домбыраны қолға алмай, қоңыр үнді әуелетпей кетерем. Мен қазақпын, бойымдағы қан қазақ. Мен қазақпын, мен шырқайтын ән қазақ. Бір қазақтың бақыты мен бағына, бар жанымен қуанс екен бар қазақ. Мен қазақпын, түрім қазақ, тіл қазақ. Мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ. Сүйу болсын, тіреу болсын мың қазақ. Сүрінгенде, бүлінгенде бір қазақ.
болмағанда нетерім, қалай басқа байрақ қарды көтерім, жеті бірдей қазынамнан айрылып, жет атамды жаттай алмай кетерім, қазақ болып тумағанда нетерім, қонақ жайлық жайын білмей кетерім, қымыз шұбат қазығар та қортмайсыз, қадыр қашып қарным ашып өтерім. Мен қазақпын, бойымдағы қан қазақ, мен қазақпын, мен шырқайтын ән қазақ, бір қазақтың бақыты мен бағына, бар жаны мен қуаныс екен бар қазақ. Мен қазақпын, түрім қазақ, тіл қазақ, мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ, сүйу болсын, тіреу болсын мың қазақ, сүрінгенде бүлінгенде бір қазақ, бір қазақ, сүйу болсын, тіреу болсын мың қазақ, сүрінгенде бүлінгенде бір қазақ. Бойымдағы қан қазақ, мен қазақпын, мен шырқайтын ән қазақ, бір қазақтың бақыты мен бағына, бар жаны мен қуаныс екен бар қазақ. Мен қазақпын, түрім қазақ, тіл қазақ, мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ, сүйу болсын, тіреу болсын мың қазақ, сүрінгенде бүлінгенде бір қазақ. Мен қазақпын, бойымдағы қан қазақ, мен қазақпын, мен шырқайтын ән қазақ, бір қазақтың бақыты мен бағына, бар жаны мен қуаныс екен бар қазақ. Мен қазақпын, түрім қазақ, тіл қазақ, мен қазақпын, мен айтатын жыр қазақ, сүйу болсын, тіреу болсын мың қазақ, сүрінгенде бүлінгенде бір қазақ, бір қазақ, сүйу болсын, тіреу болсын мың қазақ, сүрінгенде бүлінгенде бір қазақ. Келі эфирдегі хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Ауру астан дейді дана халқымыз. Медицина мамандары артық салмақтың 98% тамақтанудан, ал 2% эндокринология мен жүйке жүйесінен болатындығын айтуда. Егер күнделікті тұрақты жаттығу жасап, дұрыс тамақтанып жүретін болсақ, аурудың ауылы алыс болар еді. Мамандардың мәліметінше, дұрыс тамақтанудың салдарынан адам бойында артық салмақ жиналады. Мәселен, ашқарынға газды сусындар ішіп, фастфуд тағамдарын жеу денсаулыққа айтарлықтай кері әсерін тигізеді. Ашқарынға жеуге болмайтын тағам түрлері туралы келесі бейне ақпаратта. Таңғас адам ағзасы үшін ең маңызды дүние. Алайда кейбір тағам аш өзекке түскенде адам ағзасына кері әсер етеді. Сондықтан ашқарынға мына тізімдегі тағамдарды қабылдаудан аулақ болыңыз. Йогурт. Бір қарағанда жұмсақ әрі дәмді ас көрінеді. Алайда йогурттағы сүтті қышқыл бактериялар асқазанда бүлік шығару мүмкін. Ал алмұрт құрамында ірі талшықтар көп болғандықтан оны қанша шайнағанмен асқазанға түскен соң шырышты қабықты зақымдауы мүмкін. Сол себепті дәрігерлер ашқарынға алмұрт жемеу керектігін ескертеді. Жеген жағдайда артынан су ішіп жіберген жөн дейді. Цитрусты жемістер, апельсин, мандарин, грейпфруттар құрамында көкөніс қышқылы көп. Егер осы жемістерді аш кезде жесеңіз, асқазанның ауырған бірден сезесіз. Ал газды сусындарды ішуді әдетке айналдырған болсаңыз, онда сіз асқазанның шырышты қабатын бұзып, қанның қалыпты айналуын өз қолыңызбен тежеген боласыз. Нәтижесінде ас қорыту жүйесі нашарлайды, ал айранды түскі уақыттан кейін ішкен дұрыс. Айранды ашқарынға ішсе, ол құрамындағы барлық пайдалы дәруменнен айырылып қалады деуге болады. Оны тамақ ішіп болғаннан кейін 2 сағаттан соң, немесе ұйқыға жатардан бұрын ішкен дұрыс болмақ. Тек осы жағдайда ғана ол ас қорыту үдерісіне жақсы жағынан әсер ете алады. Ия, барлығымыз күтініп, дұрыс тамақтанып жүрсек, кез келген аурудың алдын алуға әбден болады. Дұрыс айтасың, талант. Енді олай болса, біз хабарымыз жалғастырайық. Бүгін дүниежүзілік волонтерлар күні. Жалпы еріктілер өздерінің бос уақыттарын қоғамның игілігі үшін жұмсайтын адамдар. Еріктілердің ақысыз жұмысын кез келген салада және бағытта көруге болады. Онда жандарға арнайы дата бекітіп, атап өту де өте орынды. Әрине, өте орынды. Бүгінде волонтерлық бүкіл әлемде өзекті әлеуметтік проблемаларды шешу үшін бірігетін адамдар өмірінің маңызды бір бөлігіне айналуда. Бізде еріктілерді бүгінгі атаулы күнімен құттықтаймыз ендеше. Олай болса, құрметті көрермен, біз бағдарламамызды студия қонағымен жалғастырайық. Жас Отан жастар қанаты Қызылорда облыстық филиалы төрағасының орынбасары, еріктілер тобының мүшесі Әсем Қакарманова.
Студия қонағына сауал жолдайым десеңіздер, хабарласыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 27920, қала коды 7242. Бағдарлама төріне қош келдіңіз. Бүгінгі волонтерлар күнімен сізді де шын жүректен құттықтаймыз. Енді осы сұхбатымызды облысымыздағы волонтерлік қызмет туралы ақпарат беруден бастайық. Біріншіден, қайырлы күн. Бүгінгі мереке баршаңызға құтты болсын. Әрине, еріктілік, яғни волонтерство деп атап жатамыз ғой. Жалпы облысымызда біздің 69-дан астам жастар ұйымдары болса, соның 49-ы белсенді жастар ұйымдары. Яғни белсенді жастар ұйымдары бұл немен айналысады? Олар әлеуметтік жобалармен айналысады. Ал әлеуметтік жобамен айналысатын жұмысшы топ, олар міндетті түрде еріктілер топ болып табылады. Мен жалпы облысымыздағы емес, осы Жас Отан жастар қанатының санын айтып өтсем, жалпы облысымызда 12 мыңнан астам жас отандықтар бар, яғни осыларды біз еріктілер деп атасақ болады. Әмжелі болады. Жалпы енді осы волонтерлыққа өзі енуге ниетті жастардың қарқыны қандай жалпы олардың? Қарқыны қазіргі кезде жақсы деп айтсақ болады. Себебі біз оны қайдан байқаймыз? Көбіне біз өзіміздің болатын осындай әлеуметтік шараларымызды әлеуметтік желілерге саламыз. Мүмкін, мысалы ретінде ардагерлерге көмектесу, немесе жағдайы төмен отбасыларға қайырымдылық концерттерін ұйымдастыру деген сияқты шараларды афиша ретінде біз өзіміздің әлеуметтік желілерімізге жүктеп отырамыз. Сол кезеңдерде біздің жұмыс орнымызға көптеген жастар келеді. Осындай жағдайы төмен отбасыларға көмек көрсетейін деп едім, мына заттарды берсем, болмаса ауыратын үйден оқытылатын балалар болады, соларға барып жағдайын білсем деген ниетті жастар бізге көптеп келіп отыр. Енді Әсем ханым, мынаны айтыңызшы, осы волонтер деген сөзді кейбіреу түсінбей жатады. Ол волонтер деген не ол өзі деп, соны шама қысқаша бір түсінікті қылып айтып беріңізші. Қай елдің термині бұл сөз? Волонтер негізі түп тамыры француз тілінен алынған, волонтие деп айтылады негізі. Кейін бірақ ғылыми терминде жазылған кезде латын тілінен аударылды, волонтер деп алынды. Қазақ тіліне аударғанда жалпы ерікті немесе еріктілік қызмет деп аударылады. Ерікті қызмет, яғни ақысыз жұмыс жасайтын адам, қоғам игілігі үшін ақысыз тегін қызмет атқарады. Жалпы еріктіліктің көптеген түрлері бар. Осы соңғы зерттеу бойынша нақты 15 бағыттары бар. Оның ең көп тарағаны бұл әлеуметтік шараларда көмек көрсететін еріктілер тобы, немесе спорттық шараларда көмектесетін еріктілер тобы. Кейін осы қалай айтсақ болады, тағы да қайырымды істер жасау барысында көптеген еріктілер тобы құралған. Жалпы біздің өңірімізде қай бағытты көбірек дамыған? Бізде көбіне айтып өтеміз, әлеуметтік шаралар ұйымдастыру барысында көптеген еріктілер тобы бар. Мысалға, Жас Отан жастар қанатының өзінің бірнеше бағытта қызмет атқаратын еріктілер тобы бар. Атап айтып өтейін, олар ең бірінші ардагерлерді ардақтайық. Өзінің аты айтып тұрғандай, тыл, еңбек және Ұлы Отан соғысының ардагерлерінің үйлеріне барып көмек көрсету, немесе жалғызбасты қарттар, балалардың қарауынсыз қалған қарттар болады ғой, сол кісілердің үйлеріне барып қызметтер жасайды. Одан бөлек балалар біздің болашағымыз деген еріктілер тобы бар. Бұл үйден оқытылатын балалар және әртүрлі аурумен, диагнозды аурумен ауырлатын балаларға қайырымдылық концерттер ұйымдастыру арқылы қаржылай көмек көрсетеміз. Одан бөлек үйлеріне барып жағдайларын біліп ойнап кішкене сыйлықтар табыстайтын кезеңдер бар. Қызылордада алғаш рет еріктілер жасағы құрылған екен. Сол жайлы. Алғаш рет бізде Нұр Отан партиясының әлеуметтік жобалы 22 әлеуметтік жобасы бар. Сол жобалардың бірі English for жастар жобасы деп аталынады. Бұл жобаның негізгі мақсаты жалпы әрбір облыстағы ауданның мектептеріндегі оқушыларға ағылшын тілін тегін үйрету. Осы жобаның аясында бізде 12 ерікті өз еркімен тіркелді. Олар енді ағылшын тілін беру, сабақ беру керек қой. Соның нәтижесінде ол кісілер бірінші тест тапсырды, кейін сұхбаттасудан өтті. Сұхбаттасу нәтижесінде 11 ерікті осы English for жастар жобасының еріктісі атанды. Олар 3 ай көлемінде ауылдық мектептерде оқушыларға тегін ағылшын тілін үйретіп, pre-intermediate және elementary деңгейлеріне дейін жеткізді. Жалпы осы еріктілер жасағына ену үшін жас мөлшері арнайы бекітілген бе, әлде
Жалпы жас мөлшері заңнамада 18-ден асқан жас болу керек деді. Ал кей кезеңдерде бұған қатты көңіл бөлінбейді. 14 жастан асқан азаматшаларда ерікті болады. Мысал ретінде айтып өтейін, бізде былтыр 2017 жылы Астана қаласында экспо көрмесі өтті. Осы көрменің аясында біздің облысымыздан 100 ерікті осы жобаға, осы экспо көрмесіне еріктілік қызметін бір ай барып атқарып қайтты. Бұл волонтерлардың арасында 18 жасқа толмаған мектеп оқушылары да болды. Олар арнайы ата-аналарының рұқсатымен қолхат алынып, осы жобаның, яғни осы экспо көрмесінің еріктісі ретінде қызметтерін Астана қаласында атқарып қайтты. Енді осы волонтерлардың қандай құқықтары бар? Қандай міндеттері құқықтары? Жалпы Қазақстан Республикасында 2016 жылы 16 желтоқсанда волонтерлық қызмет туралы нақты заң қабылданған болатын. Бұл заңның аясында волонтер және волонтерлық қызмет, одан кейін волонтерлық топ деген түсініктерге арнайы өзі тұжырымдама беріліп өткен. Жалпы негізгі қағидаттарының бірі бұл еркіндік, яғни ешкімнің қыстауынсыз өз еркімен ерікті болу шарты. Одан кейін тегін қызмет атқару, яғни ерікті болғаннан кейін ол ешқандай ақша болмаса қаржылай сыйақыны талап етпеуі тиіс. Ұжыммен жұмыс жасай алу, болмаса жеке ерікті болам десек, оның бойында қасиеттер, яғни топпен жұмыс жасай алу, оның бойында адамгершіліктің болуы, болмаса қарым-қатынастың жақсы жоғарғы деңгейде болуы, осының өзінің арнайы жазылып өткен тұстары бар. Жалпы өзіңіз осы еріктілер жасағына енгім келеді деген жастарға волонтер ретінде қандай кеңес бересіз өзіңіз? Волонтер, жалпы еріктілік қызметті атқару, бұл адам бойындағы адамгершілік қасиетті бірінші дамыту және қоғамда тұлға болып қалыптасам деген ниетті жас бірінші осы еріктіліктен басталу керек сияқты жұмысты. Бір адамның бір адамға риясыз көмек көрсетуі бұл адам бойындағы жақсы қасиеттердің бірі. Яғни еріктілік қызметті атқарған әрбір жан бойында жақсы қасиеттердің қалыптасуына, уақыттың тиімді пайдалануына өзінің күш жігерін салатын болады. Енді бағада айтып тұр ғой, жастар деп, жалпы осы еріктілер жасағында ең мысалға жас мөлшері бойынша біздің жастан жастар қанатында мектеп оқушылары да бар. Олардың ең жасы кішілері 13-14 жастан басталады. Жасы үлкендері. Жасы үлкендері. Біз шектеу қоймаймыз. Бізге, мысалға, жаңа айтып отырмыз ғой, қайырымдылық шараларын ұйымдастырған кезде 60-тан асқан үлкен кісілер де келіп өзінің көмектерін көрсетіп жатады. Бізден қандай көмек қажет, қандай заттарды алып берсек деген сияқты өздерінің ниеттерін білдіріп жатады. Сондықтан шек қойылмайды. Ерікті болам деген жасқа ең бастысы 18-ден асқан кезде адам. 18 жастан бастап 80-ге дейінгі қарияларға дейін ерікті бола алады. Енді осы волонтерлық несімен тиімді? Әсем ханым, осы айтыңыз. Несімен тиімді? Волонтер боламыз деген адамда ең бірінші жүрек болу керек деңізші. Жүрек болу керек. Және қазіргі кезеңде айтайын, идея болу керек дейді. Мен бір естіген бар, айтады, қазіргі заманда идея айтылмайды, идея сатылады деп жатады. Бірақ волонтерлардың арасында бұндай пікір жоқ. Біздегі ең басты нәрсе идея әрине. Идея болу керек, және жұмысқа деген қызығушылық болу керек. Ортамен жұмыс жасай алу керек. Оның әлеуметтік қарым-қатынас жасаған кезде өзін-өзін ұстауы. Сонымен қатар шығармашылық кеңдігі дейміз, шығармашылық мүмкіндігі зор болу керек. Сонымен қатар бос уақытты тиімді пайдалану, өзіне арнайы, мысалға, күнделікті біз келген өзіміздің еріктілерімізге үйретеміз, ең бірінші адамда жоспар болу керек. Яғни жоспар жасау арқылы олар уақыттарын тиімді пайдаланып, сол арқылы өзіне қажетті жағдайлар жасап, өзіне тиімді нәрселерді алатын болады. Жалпы осы біздің қаламызда, облысымызда осы уақытқа дейін қандай шаралар ұйымдастырды осы еріктілер жасағы? Соны атап өтетін шараларды айтып өтсеңіз өзіңіз. Жақында ғана біз өткен айда үлкен қайырымдылық концертін ұйымдастырдық. Енді мен нақты айтпай қояйын, қандай отбасына көмектескенбіз, бірақ жағдайы төмен отбасыларына қаржылай және заттай көмектер көрсеттік. Және сонымен қатар ардагерлерге, жалғыз басты қарттарға
және қарттар үйіне барып, біздің балалар концерттік шаралар ұйымдастырды, одан бөлек қол көмектерін көрсетіп жатты. Бұл әлеуметтік шаралар. Ал одан бөлек, жаңа мен айтып өттім, English for Jazz жобасы. Осы жобаның аясында облысымызда 350-ден астам ауыл оқушылар, ауылдың мектеп оқушылары ағылшын тілін тегін үйренді. Олардың қызығушылықтары, ағылшын тілін үйренуге деген қызығушылықтары өте жоғары. Енді сұхбатымызды қорытындылай келе, еріктілер жасағының алдағы уақыттағы жоспарларымен бөлісе кетіңізші. Бізде жоспар көп, өздеріңізге белгілі 2019 жыл жастар жылы деп, жастар жылы деп аталып жатыр ғой. Осы жастар жылында біздің Жас Отан жастар қанаты үлкен шаралардың басында көрінетін болады және көптеген жобаларды жүзеге асыратын болады. Оны сіздер бұйырса әлеуметтік желіден көре жатасыздар. Рахмет, бағдарлама төрінен табылып, мазмұнды сұхбат құрғаныңызға алғыс айтамыз. Жасап отқан жұмыстарыңа береке, табыс тілейміз. Аман сау болыңыз. Рахмет. Телеарнаның тікелей эфирінде ақпаратты танымдық жаңа күн бағдарламасы. Біз хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Жалпы көпшілігіміз бүгінде күніне 8-10 сағат уақытымызды компьютер алдында өткізетіні жасырын емес. Ақпараттық технологиялар қарыштап дамыған заманда барлық тындырымды істерімізді
компьютер мониторының алдында жасаймыз, оқимыз және демаламыз. Я дұрыс айтасын, талант, бұл біздің ағзамызға зиянын тегізбей қоймайды. Осы орайда мамандар монитордың зиянды әсерден көзімізді қорғау үшін арнайы көзілдір киюді ұсынады. Ал компьютерге арналған көзілдірді таңдау алдында бір қатар ережелерді есте сақтаған жөн. Келесі бейне ақпараттан бірге білейік. Таңданыз. Егер сіз үнемі мәтіндермен жұмыс істесеңіз, контрасты көтеретін және жартылай туынды кетіретін көзілдірік қажет. Егер графикамен жұмыс істесеңіз, түстердің берілуін жақсартатын көзілдірік таңдаған жөн. Ал егер компьютерде ұзақ уақыт бойы ойын ойнайтын болсаңыз, жарықтанған линзасы бар көзілдірік алғаныңыз абзал. Көпшілік дүкендерде әмбебап линзасы бар көзілдіріктер сатылады. Сіздің жұмысыңыздың түріне байланысты арнайы көзілдірік алғыңыз келсе, алдымен бірнеше оптиканы аралап шығу керек. Компьютерге арналған көзілдірікті оптикада немесе дәріханадан алған дұрыс. Сатушы да міндетті түрде тауар құжаты болуы тиіс. Көзілдірікке арналған сапалы линзалар Германия, Швейцария және Жапонияда өндірілетінін ескеріңіз. Тікелей эфирде жаңа күн танымдық бағдарламасы қымбатты көрермен, біз хабарымызды әсем әнмен жалғастырамыз. We'll be right back.
Тікелей эфирде жаңа күн бағдарламасы, біз хабарымызды жалғастырамыз. Алтын сәнге, күміс емге деген қазақ халқы ежелден күмістің адам ағзасына пайдасы бар екеніне сенген. Күміс ыдыстан тамақ ішіп, күміс әшекелер тағып, сәби дүниеге келгенде нәрестені күміс сәнге салынған суда шомылдырып, баланың күні күмістей жарық болсын деген ырым жасаған. Бұл металдың өзінің әдемілігімен қатар таңғажайып емдік қасиеті зор. Ол медицина тұрғысынан да дәлелденген екен, Шагизат. Егер ендеше осы бір металл түрінің қандай емдік қасиеттері бар екенін келесі бейне ақпараттан бірге білейік. Емшілер өте ерте заманда күмістің қасиетін ерекше бағалаған. Мысалы, Үндістанда, Египетте, Ресейде күміс қосылған суды түрлі ауруларға ем ретінде пайдаланған. Адамдар мұндай судың өмірлік қуат беретін ерекше сиқыры барлығына сенген. Ғалымдар болса, күмістің бұл қасиеттеріне 19-шы ғасырдың аяғында ғана мән беріп зерттей бастаған. Күміс сумен әрекеттескенде иондалып, оның құрамында ұзақ сақталады. Сондықтан күміс қосылған су ағзадағы көптеген зиянды микроағзаларды жояды. Адам ағзасының тұмау және жұқпалы ауруларға төтеп бере алмауының себебі иммундық жүйедегі күмістің азаюынан болады. Күміс тек қана ауру тудыратын элементтерді жойып қоймай, ағзадан зиянды токсиндер мен микробтарды шығарады. Бағзы заманнан халқымыз ойға тоқы нарқын сез, баба сөзі алтын сөз деп, мақалдарда отырып, ұлылардан қалған ұлағатты нақыл сөздерін өскелең ұрпаққа оқытқан. Себебі әр жас буын қанатты сөздерді оқи отырып, көңілдегі күрделі ойдың мәнін дәл қысқадан нұсқа жеткізудің жолын білет және жинақты ойды түйіндеп, жүйелеуге көзқарасының дұрыс қалыптасуына ықпал етеді деп білген. Осы ретте назарларыңызға ұлылардан қалған ұлы сөздерді легін ұсынамыз, қабыл алыңыздар. Бір көз қараспен махаббатты өлтіріп алуға болады. Сондай-ақ, бір көз қараспен оны қайтып тірілте аласың. Әйелдің естілігі жеңсе, сұлулығы да арта түседі. Қиын күнде қол ұшын берген нағыз дос, жайшылықта доспын деген жай сөз. Ой жетпейтін жер болмайды, күлкі жеңбейтін жау болмайды. Әзіл тұз секілді, оны мөлшерімен салу керек. Әр бір адам күн сияқты, тек оған жарқырауға мүмкіндік беру керек. Кітап аяулы досы бола бастаған шақтан былай ғана әр бір жан өзін интеллигент бола бастадым деп санауына болады. Бағдарламамыздың бүгінгі шығарылымы осы жерден тәмәм. Құрметті көрермен, өздеріңізбен ертең сағат 13:40-та қайта қауышатын боламыз. Ал бүгінгі хабарды тікелей эфирде көріп үлгірмей қалсаңыз, www.qizilorda.tv.kz сайтынан тамашалай аласыздар. Күн сайын төл арнаны қосып, жаңа күнмен бірге болыңыздар. Аман сау болыңыздар.
бат сезім жасқа қарай ма. Өмірде өтпелі жұлдызың көктеген.